енді жол ақысын төлей алмаған жас өспірімді автобустан мәжбүрлеп шығарып жіберген жүргізуші айыппұл арқалауы мүмкін сондықтан қоғамдық көлікті тізгіндейтіндер алдымен полицияға хабар беру тейіз. сосын тәртіп сақшылары жетіншектің отбасылық жағдайын тексереді билетсіз жүретін жүргіншілердің ұлғаюына жол бермейді деп есептеймін өйткені бұл жүргізушілердің жауаптылығы қарастырылғанымен ол әрине мәжбүрлеп шығара алмайды дегенмен ол жүргізуші мына полиция органдарын және қамқоршылық қорғаншылық органдарын шақыра отыр шақырады олармен бірлесіп неге бұл біздің өспірім баламыз бұндай жағдайға душар болған негізгі себептерін анықтайды зерделейді Алтырмыстық зорлық зомбылыққа тап болған жандар енді жәбір көрсеткен адамға кешірім бере алмайды өйткені ерлі зайыптылар арасындағы кикілжіңнің қайта туындамасына ешкім кепілдік бере алмайды дейді ішкі Министерлігінің өкілдері сондықтан полиция даудың басын анықтау сипатына көп көңіл бөлмек егер маскүнемдік қорлық сияқты жат әдеттерге тәуелді болса жағдайына лайық психологиялық медициналық көмек көрсетіледі бұл уақытта сот шешімімен ерлі зайыптылардың уақытша бөлек тұруларына тура келеді Жас өспірімдерге де зорлық зомбылық көрсету қатаң жазаланады